Алдыңғы бір сұхбатыңызда қабатыпты жақсылап тұрып сына бердің жалпы. Сын көтеретін азамат па? Ай, олар сын көтере алмайды ғой. Менен сұрайды ол актер, мен айтамын ол актер емес, ол квнчик. Олар хобби, олар не деп айтуға болады? Анекдот айтқыштар. Өзбектерді айтады, оларды асқияшылар дейді. Қабаттың айтып жүрген әңгімелері, ол мысалы жүрген едік, дейді примерно, біз о, дейді сол бір 82 жылдар, 83 жылдар осы театрдан соң түсейін деп жүрген кезде істейтін нәрселеріміз еді ол біздің. Жағдай, әрденгені бірдеңені айтып, әйтіп, елді күлдіріп деген сияқты. Әй, қазақтың ұлы абайы Сарыарқаның сардаласында көтін таспен сүртіп жүріп абай болған. Өзіңізге мына сұрақты қояйын, өзіңіз жиі жағымпазданасыз ба? Жағымпазданған дегенде... Ерлан Бекқожин сізге кім болып келеді? Бажам еді ғой. Туған бажаңыз. Әлде. Ол кісі хабар арнасын басқарып тұрған кезде сіз қаламаймын деген бағдарламаны жарыққа шығардыңыз. Неге сәтсіз жоба болды? Мен оны сәтсіз жоба деп айта алмаймын. Ол өте сәтті жоба болды. Просто оны анау біздің сол кезде информацияны басқарып тұрған Балаева деген кісі слишком қазақи, там чапаны деп сөйтіп. Балаева? Балаева. Жақтырмады демек? Жақтырмады. Сен дегенде құдағи моторым дүрілдейіп тұрады. Ойбай, жынды керек пе? Құрар! Ұқтай алмаймын, Мәмет. Кетші жынды. Мен сізге деген махаббатымды өшіре алмай қойдым, Мәмет. Ойбай, жынды, қыра-қыра, ойбай, айтпа, ойбай, ондай сөз айтпа, жынды. Құдағи өзі бір Мәмет болмай үйреді, яқшы болды. Даже жаңағы әлем чемпионы болған спортсменге де тренер керек та. Дұрыс айтасыз. Соны балдар түсінбейді де кейбір кезде. Міне болдық, толдық. Ой, болды, бізге ешкім керек емес деп кетеді та. Олардың ішінде өткенде туға қадайды, мына бір неде жүрген өткенде батамды берген бәріне. Мен айтамын да, сендер мені шақырыңдаршы. Мен сендерден ақша сұрамаймын, ештеңе сұрамаймын. Мен сендердің бір екі менеджерін қойып берейін. Содан кейін сен анау өзің қойғаныңды істеп жүргендеріңмен салыстыр. Өйткені састараны мен мысалы үшін өзімнің өмірдегі сонша жинаған опытымды бергім келеді да, өйткені қараймын да жетпей жатады. Ай, мына жерде бит жіберу керек еді. Мынаны шығармау керек еді да, сосын анадан кейін барып шығарған кезде мынау вообще орады деген сияқты көріп отырып жаңағы қынжыласың да. Бұлар өздері режиссер, өздері автор. Анау премьерін айтайын саған, бір компанияның бухгалтері болады да, сосын компанияның президенті не шығарады? Біздің бухгалтериямызды тексереміз дейді. Соған тексеруге өзіміздің главбухты, ваглаве, соны председатель сыйласымен сол бухгалтерді тексереміз дейді. Сонда ол бухгалтер өз бухгалтериясын өзі тексереді де. Тура сондайды бұл жерде. Наоборот, ол жаңағыдай өсуге, өнуге жақсы. Әне шақыр, осында мына бір 8 марттың программасы еді. Мына Өлебек аға екеуіңізді шақырып ем. Мына бір екі миниатюрамызды бір шыңдай жіберсең бір жері жетпей тұрған сияқты деген сияқты. Вот сондай қасиет жоқ та бізде. Мен мысалы үшін мынау Бауыржан фест деген фестивальді өткізгенде негізгі мақсат сол менің құрғаным. Ана шетелден келгендерді мысалы үшін Абайдың сөзі бар ғой, үйрен де жирен дейді. Ол не обязательно сен ертең Карен болуың, болмаса анау Даниил Леслий Моисеенко болу емес. Вот солардың сахнаға деген көзқарасы, солардың сахнадағы жұмыс істеу несі қалай, жалпы үйрену үшін де мысалға. Содан кейін жаңағы балдармен ертеңінде солармен бәрімен кездесу өткіздірдім. Сұхбаттасып әңгімелесіп мысалға айтайық, сол жерде келген жас актерлар осы нысанадан тағы жігіттер айтады да, ой аға сізге рахмет, мен мынау бір недостигаемый адам болып жүруші еді, мен сол кісімен бүгін сахнада бірге ойнадым ғой дейді да. Көрдің бе, оған деген жол ашылды, уверенность пайда болды. Мысалы үшін ойбай Тайсон, Тайсон деп жүр, Тайсонмен кездессең өзің сияқты ыржаңдап жүрген адам оказывается. Уже нормально екен ғой деген сияқты. Үлкен жаңағы неге жаңағы бір жол ашылады. Жол ашу. Тамаша. Психологический актерға уверенность беру мысалға. Натасканный дейді ғой. Мысалы үшін спортта әтейі үлкен жарыстарға апарады да жеңілсе де. Вот надо его натаскать деген сол. Өйткені ол анау оған бір недостигаемый жүрген адамды
бирге жүрүп, бирге касында, бирге чай ичкенден кийин ол уже психологиясы успокойся деп. Алдыңгы бир сұхбатыңызда қабатыпты жақсылап тұрып сынап едің жалпы. Сын көтеретін азамат па? Ай, олар сын көтере алмайды. Жоқ, просто өрде мынандай ғой. Бұлар қазіргі заманда бір ағымды қабылдайды, сынды. Мысалы үшін мен өрде айтқаным, қабатыпты актер емес дегенім, он не профессиональный актер деген сөз. Мысалы үшін біздің миымызға сыққан кешене күні бір Гауқартас деген неде, ана кім кеп отырған ол? Өнер қырандарында ғана кім еді аты? Ана главный бар ғой, қара бала. Мадияр. Сол Мадияр баяғыда келген маған. Таланты бар, жақсы, сол кезде өзі айтып отыр, Бауыржан аға болмаса мен осы өнер институтына бармас едім. Сол кезде айтты, өнерің бар екен, өнер институтына барып, дипломыңды алып кел деп айтты деп. Содан кейін барып 3 жыл ма, 4 жыл түсе алмайды, ақыры түскен ғой. Сол сияқты мен айтқаным сол. Менен сұрайды ол актер, мен айтамын ол актер емес, ол квнчик. Мысалы үшін мен архитектура институтын бітіріп, егер мысалы үшін өнер екінші вопрос не болып, хоббиім болатын болса, мен мысалы үшін никогда мен актермін деп айтамасам. Өйткені менің профессиям строитель. Ал енді біз сол өнер институтын оқып, дипломированный актерларымыз біз. Профессионалдармыз да. Профессиональный актерлар дейді бізді. А оларды, мысалы үшін олар квнчиктер. Олар хобби, олар не деп айтуға болады? Анекдот айтқыштар. Өзбектерде айтады, оларды асқияшылар дейді. Мысалы үшін да. Өткенде Алматы бір интервьюда айтып отыр ғой, мысалы үшін тамадалар дейсіз ғой. Қабатыпқа мысалға кімді Лениннің рөлін ойнасаң, ол ойнайды. Бірақ өзінің деңгейіндегі Ленин шығарады ол. Мысалы сол сияқты деді мысалы үшін. Ал енді оны сахнаға шығып, өнер көрсетіп, өзінің зрителі бар, оған ешқандай спор жоқ. А бірақ енді чисто жаңағыдай актер ма деген кезде мен айттым, ол актер емес, ол не профессионал актер. Олар актер емес, олар асқияшылар, олар анекдотшіктер. Поймаш? А біз образ жасайтын актерлар, біз соған үйреткен, соған оқытқан. Мен мысалы үшін бір татардың образын жасау үшін, мысалы үшін мен бір сағат бұрын келіп грим жасаймын. Мысалға да, баяғыда Құдайберген екеуміз ойнайтын анау Бейімбет Малиннің ана апам айтам дегенде, Құдайберген 2 сағат грим жасайтын. Ол костюм, ол грим, это образ. Ол анау партнермен жұмыс істеу. Ол сенің сахнаға шығып алып, кеше келе жатып, Әлібектің есіне алып келе жатсам, жалғыз өзі түкімдер әйелі неден шығып секірейін тұр балконнан. Сөйтіп өзім, сөмнеден шығып ана несі, мына көріп тұр да, ол көріп тұр ма секірейін деп тұрған. Сөйтсе, мышығы балконды сүтір екен. Сөйтіп, мышығын не алып, сөйтіп отырып қысында ана құлады. Сөйтіп мына жерде шалғасы түсті. Аузын бүйтіп алған деп шықты. Болды міне. 3 минуттың ішінде әңгіме. Это ол қазіргі заманның мұз талабы шығар. А бізде ондай емес, біздің подход басқа. Біз мысалы үшін 15-20 минутсыз мен сахнадан кетпеймін. Өйткені мен оның басы бар, аяғы бар, я должен это сыграть этот роль. Оны қазіргі жастар оны хотят, не хотят. Құрметті Бауыржан аға, енді жоқ, сен мен түсіндің ғой ойымды. Түсіндім, ойымды түсіндім. Жалпы ойымды. Ал ондай мысалы үшін қабаттың айтып жүрген әңгімелері, ол мысалы үшін где-то примерно біз ол где-то сол бір 82 жылдар, 83 жылдар осы театрға түсейін деп жүрген кезде істейтін нәрселеріміз еді ғой біздің. Жаңағыдай әр деңгені бір деңгені айтып әйтеуір елді күлдіріп деген сияқты. А кейін уже профессионально оқығаннан кейін ол кезде бізді образ жасауға үйреткеннен кейін мысалы біздің неміз бөлек. Жаңағы әрине подходымыз бөлек мысалы үшін. Бізде мизансцена бар. Өйткені сол кездегі біздің кезіміздегі талап сондай еді. Түсіндім. Мысалы жанау неге Камал Сейтжановтың болмаса анау баяғы Сағат Әшімбаевтардың кезінде кәдімгі 12-15 адам комиссия біздің әр рөлді қабылдайтын. Костюмімізді көреді, қандай костюм, костюмерлерді шақырады. Ана жерде анау мүйізі қарағайдай баяғы Османғали Әубәкіровтен бастап анау Уайдин бар, Шонасы бар, бәрі отырады. Марат Сақатымыз бар, Көпен Әмірбек марқұм. Бәрі марқұм болып кетті ғой енді. Содан бәрі содан кейін айтады ана кім, мысалы үшін Сағат Әшімбаев айтады, Сейіткен Жақыметовке. Сәке, что-то мына жеріңізде мына сөзіңіз что-то маған ұнамай тұр. Бұл былай өзгертсек қайтеді? Болды, ертең не алып берейін деп. Байқайсыз? Біз соған үйренген адамдармыз да.
Содан кейін айтады, мына костюмің кемейді нерде. Сен қаншадағы жігітсің берді? Илитам, жасың қаншада? Обыр сазабайдың не? Біз сначала адамның суретін салдық. Одан кейін төбесін жазамыз. Так, мынау кім? Егер ол тұрақтарыз, бір ауылдың адамы, мысалы, қойшы болмаса, сондай адам болса, ол адамның сөйлеу манерасы бөлек. Оның сөз саптауы бөлек, оның жестері бөлек. Өй, қой әкең ауыз. Өй, түй, дейді, мысалы үшін де. Ал енді интеллигент болса, айтады, так, педагог бітірген, осында орта мектепте мұғалім болды десе, ол уже ол басқаша. Саламатсыз ба, кешіріңіз. Рұқсат болса мен уже басқа, оның сөзі де, интонациясы да бөлек, байқайсыз? Сол үшін біз образ жасаған соң бәрін придумываем. Ол қандай семьяда, достатқа өскен адам ба, или қиналып өскен адам? Содан кейін барып, костюмі қандай костюм, жүріс тұрысы қандай, қандай әдеттері бар, жазылды, потом уже образ. Әдетім работа, соған костюм іздейміз. Соған кірейін, может, мұрт қойып алады. Так, мұрттың өзі уже образ береді. Өзіңіз аға, Айбетпен сөзіңізді бөлсем, жалпы сахнада талай адамдарды әжу аладыңыз. Өзіңізді біреу күлкіге айналдырса, қалай қабылдайсыз? Мен енді Жанатбек мені не қылды ғой, мен салатын бастайын. Деп қойып. Жақсы ғой ол. Егер сені біреу сондай қылып салбатса, значит сені ел таниды деген сөз. Ол популярды болмаса, ондай жасай алмайды. Популярды пародияны кімге жасайды? Популярный адамға жасалынады. Популярды жоқ адамға мен мысалы жүрін барып, қазір саған кімді ақазы сап берсем танисың ба? Танымайсың ғой, білмейсің оны. Ал премьеріне тұңғыш пайыз сасам, сен танисың. Өй, сен маған ақыл айтып тұрсың ба? Десем, сен де ой, мына тұңғыш пайыз ғой дейсің. Премьеріне, да? Сол сияқты ол жақсы ма? Значит, мен танымал адаммын, значит. Өте керемет. Абай атамыз жігіттер ойын арзан күлкі қымбат деп айтып кетті жалпы. Нені міндеттеп ойлайсыз өзіңіз? Несімен күлкі қымбат аға? Енді ол кісінің ол кездегі нені айтып кеткенін білмеймін мен, бірақ бір ырза болғаным Шерхан ағамның бір сөзіне ырза болғанмын. Мына қазір осындай мына жазушыларға қазір ешқандай жағдай жасалынбаған, мынау үш бөлмелі квартира болатын болса, жазушыға бір бөлме қосылып беру керек, ол кабинеті болу керек. Содан кейін қазір біздің жазушыларымыздың өспей жатқаны, жақсы жазушылар шықпай жатқаны сонда дегенде Шерхан ағам отырып айтты. Ей! Қазақтың ұлы Абайы Сарыарқаның сардаласында көтін таспен сүртіп жүріп Абай болған. Кабинетсіз ақ. Шер ағам. Ондайды айта алатын да. Баяғыда президентке де талай деп еді ғой. Микрофонымды өшіргенмін, мен өнімді өшіре алмайсың деп мысалы үшін. Сол сияқты ол Абай аталарымыздың енді мысалы үшін сол кезде өзі Алла тағаладан берілген құдірет қой ол. Мысалы үшін де шынында да сар далада жүріп, жылқы мен малдың ортасында жүріп, мысалы үшін жайғында әкесінің Құнанбай ақсақалдың мықтылығы мысалға. Ана айтады ғой, сен ақыл айтып қоймай қойып, әке былай істеу керек, былай істеу керек дегенде Құнанбай айтады ғой, ей, Абай, сен Абай сияқты бала туғызып ал, содан кейін екеуміз сөйлесеміз деп. Ана баяғыда кімді, мен ауылында болдым Абай атамыздың. Сонда сол елдің азаматтарына ана мынау әңгімелерін естіп, Абай атамыз өте сондай не қайсар жаңағыдай ерке болған екен. Байдың баласы ғой. Абай атамыз келе жатыр дегенде әдемі атын әдемі иттерін тығады екен. Бұл кісі сұрамайды деген оның егесі бар ма жоқ па деп. Сондай кісі болған екен да. Сонда жағынау еңлік пен кебек екеуі жағдай жағдайға душар болып екеуін адырдан ұстап алады ғой. Енді өзің ойла, Есеттің айтырып қойған келіні. Ол кімсің? Есет батыр. Ал енді қазіргі күннің өзін алғанда, мысалы сен айтырып қойған жаңағы ініңнің келіншегі басқа біреумен қашып кетті десе, енді есігінің алдындағы итің жаңағы ұры десе де намысыңа келеді ғой. Ол кезде ол екеуі адырдан ұстап алады. Бұл не істеуі мүмкін оның адырда? Екеуі де жас. Мысалы үшін да. Вот. Олар енді жаңағы анау кім ана кебек жаңағы қабат сияқты бір анекдот айтқыш болса мақұл екен, анекдотын тыңдап отыратын. Ол батыр адам, ол не істейді ол?
Сомен жагдай жагдайлар болот да, экөө устап акелет, онун өзүндө жагына койчу сатып коёт, соң акелеп осун өзүндөй экөөнү өлтүрөм. Мына жакта тобоктулар тур, мына жакта жагы кимдер тур анау? Кимдин неси? Еңлик пен кебек биреу тобокту, биреу кайын неди неди? Керей, керейлер го дейм. Мен казыр энди өтүрүп болмасын. Ошом эки руулу эл турат го. Сонда мынактан 5000 кол, мынактан 5000 кол. Сосын Абай кеп жагы атамыз жагы Кунанбай атамызга кеп айтады осындай осындай махабат үйдү керек, махабат бирдеңе ана мына деди. Жүр дейт. Сүйдөт да ана караулдун төбөсүндө шалып чыгат. Сүйдөт көрсө о 5000 кол. Мына 5000 кол. Мына эки сайгал. О кисинде жоскуй адам болгон го. Эй, бүкүл биздин ата дастурубуздун баарына түкүрүп аттап, экөө адырга ашып кетип иштеп жүргөн мына. Мен осы экөө үчүн энди жаман сөз айтат да, осы экөө үчүн мына жаз 10 000 адамдын канын мойнума жүктөй албайм дейт. Будь добр дейт, извини, дорогой. Или бар дейт, нервиң чыдамаса, махор кышек дейт. Бир жилик махор берет колуна. Вот сонда мен айтайын дегенім, бұл жерде Құнанбайдың несі жоғары болып тұр да. Жағы көрегенділігі, оқысының жағы ақылдылығы, парасаттылығы мысы қарасай. Сонда оқысының қандай мықты саясаткер болғандығын патшор көйді. Ана айтпесе жағы баласының енді осы Абай айтып қалды ғой, тұрғыш, деп жағы соқыр батырлыққа сабатса, кім біледі енді? Бірақ жаңағыдай елдің арасынан жаңағыдай жігі-жігін дұрыстап, әдемілеп келтіріп, ана екеуінің ата дәстүрді бұзғандығын. Қанша жерден ғашық бол, басқа бол, бірақ дәстүрді бұзба деп тұр ғой кісі. Дұрыс айтасыз аға. Егер рұқсат сұрап келіп, ана баяғыда қарагөз спектаклінен Мөржанның жазы бар, қарабет, қарабет қылдың ғой, бүкіл елге мынау жүріп қойыпты ғой. Мына бет ашылып кетті ғой деп ана кімнің қара көз тастап бәрі тарап кететін жері бар спектакльде. Ол енді жаңағыдай одан кейін олар уже ол елден көшеді. Одан кейін ол жерде олар біреуге жаңағы бір сөз айтып басы көтере алмайды. Қара таңба болып бетіне қаптады сол сияқты ғой. Енді Абай атамызден сондай-сондайдың бәрін көріп келіп айтқан шығар. Жаңағы қадірін біл деген сол ғой, ойна да күл дейді да, өйткені заманың зуылдап өтіп жатыр. Оны кейін современный неге келтіріп алды деп айтайын десең, оның алдында айтылған сияқты 30-ыңды орда бұзбасаң 40-ыңды қамал ала алмайсың дейді. Қазіргі заман сондай болды. Баяғыда 21-20-дағы қыздар отырып қалған қыз дейтін. Себебі 16 жасында мектеп бітіреді, 4 жыл оқиды да 20-21-де дипломированный готовый қалыңдық қып отырады. Институт кезінде күйеуге тимей үйіне келсе дипломмен, ой пәленшенің қызы отырып қапты дейді. Оны сразу анау базарда отыратын жағы өсек айтқыш кемпірлер сразу неге қарай бұрып алады, ауру өген бежері дейді. Ой, оны ауру өген ғой, содан баямай жүрген содан екен ғой деп зуылдатады. Білдің ба? Ал енді қазір 35-інде жаспыз деп жүр қыздар. Ой, нам еще что? Нам еще погулять надо, мир надо посмотреть. Қашан туасың сонда сен? 40-ыңға дейін Алла тағала рұқсат берген әйел адамға бала табуға. Рұқсат емес, возможность берген. Мүмкіндігі. Күлдіретіндер өте көп. Адамдар бүгінгі таңда күлкіге әуес. Бірақ технология ойлап тапқан математиктардан, математикадан жалпы орын алып білген физиктер бізде бағаланбай жатады өкінішке орай. Неге деп ойлайсыз аға? Себеп салдары кім кінәлі? Оған жүйе кінәлі. Жүйе. Біздің жалпы саясатымыз кінәлі оған. Бізде мысалға барлық нәрсе мемлекеттің қарауында, мемлекеттің деңгейінде соның анау бәрін реттеп, былай болсын деп отыратын неміз, мемлекетпіз, еліміз мысалы үшін да. Біз өзі ойнағанды, күлгенді, той өткізгенді көкпар шапқан жақсы көретін халықпыз да. Біз өткенде бір жігіттер айтып жатыр ғой, біз көкпар шауып өйтпейтіп жүрсек, американецтер уже Марсқа барып не салып жатыр екен деп. Планетада. Мысалы үшін да. Қытайлар мынау, мысалы біз Қытай дейміз. Қытай болмаса міне
Kadın özürde oturumuz koy. Kazakistan'a çıkartın bir zat var mı? Kiyimizden bastan. Buna mikrofon, buna kameralar, buna kol telefon. Hayırdan çıkartın? Kostanay'dan çıkartın mı? Eli neden çıkartın mı? Sayram'dan. Bildiniz mi? Evet. Sondan da buna cüyeli türdü memleketin karavunda bolu kuruktu onların derslerden beri. Bizde daha buna бизнестің өзін үкімет өзі қарап, қарайлап, аяғына тұрғызып, міне мына осындай өз. Мысалға мына мен баған айтып кеттім ғой, Голландияда болдым деп те, бір нәрсе бір нәрсеге мешай етпейді. Мысалы үшін сіз йогурт шығаратын болсаңыз, ана кім Леспай ол сыр шығарады. Мен тағы бірдеңе шығарам. Ну, бірімізге біріміз жаңағы мешай етіп, бизнесімізге мешай етіп отыр. Өйткені үкімет солай оны регулировать жасап отыр. А бізде бір көшенің басында ana kim İbadullah bir kırp çıkaradı stanok koysa boldu bir şu ayda bugün köşenin bir stanok çıkarat kırp çıkarattı sonradan gen kırp işte ötpeyit ana stanokta sonradan kredi de kalat ben bir biçit bulamız sebebi hükümet kontrol yazamaydı alsan al maya katas kırayı kalk buttu halk kredi alatındır o Indiyanın Kutuyarya degen provinsiyasının gegende al akşe verbatkan mızal için Kıtay'dan bir Çinjan bir dengesinden gelgendir. Eki bülük memleketten gelgen siyaktı. Biz bir memlekette duramız. Bir memleketten sayasatı, bir memleketten ekonomikası. Sonundan da mına jerde bılay bol görük, mına jerde mına nene razifat etu görük, mına jerde mına sel kıskartu görük, ütkene köyüp baradır. Dep, hükümet özü kolunu almay, osılay bola beret. Şimdi, bizde ağa jağımpazdanu degen kurup kalgan minez bar. Билікте болсын, билікке жағымпазданатындар, биліктегілер өздері сыйлайтын адамға бана, олигархтарға жағымпазданады. Осы мінезден қалай құтылсақ болады? Құтылмаймыз одан. Одан құтылу үшін бізге әлі де бір 50 жылда, ел жаңа 100 жылда қазан деп жатады ғой. Бір сондай уақыт келеді. Өзіңізге мына сұрақты қояйын, өзіңіз жиі жағымпазданасыз ба? Жағымпазданған дегенде баяғыда мына Алашақан деген Olsun yine sistemini, cüyeni oylup tapkan gezdi. Yağı altı balasını bərim bölüp, altı alaştıydı o. Altı onu bölüp verir, sonra jetincisini ortak kıladı. Lan neki jetige böldünüz degen dolayı bunu deydi, yendi altıga bölüm deydi. Dünyanın bərini altıga bölüp, jetige bölüttü. Maldı da, baskan da jetige bölüttü. Sütüt de balası sürak koyadı. Biz altı omuzu neki jetige böldünüz deydi. Soğuz da aydı. Bana yendi jetini deydi, kayttan altıga bölüm deydi. Бұл сендердің ортақ ырыстарың дейді. Ертең Жылқыбай Бауыржанның ауылына баратын болса, Жылқыбай өзінің соятын қойын, қазан ошағын алып жүрмеу керек. Жылқыбай келе жатыр деп айтыңдар, осында осындай қасында осындай адам бар дегенде, Бауыржан өзі дайындалады. Ол өзі біледі, жылқы соя ма, қой соя ма, ешкі соя ма, оның патша көңілі біледі. Бірақ парыз күтіп алып, сені қонақ шығарып салды. Тамаша. Ертең Әзберген сенің үйіңе келе жатыр деп хабар келсе, сен соны істейсің. Ол сол сияқты біз дастарханымызды жайып, бәрін әдемі болып тұру. Мына шешеміз бір жер айтатын баяғыда. Үйге келген қонақты сразу аяғын жуғызып қоятын туфлиларын. Баяғыдан ауылда енді лай, ана асфальт жоқ кез ғой. Сол бірінші жерде ана етіктерін жуып қойыңдар дейді. Келгендерді біз соны үйреткенде, сонда ана келген кісілердің жаңағы шығып баратқандар лай болып келген аяқ киімінді таптасасын көрген кезде бір ырза боп рахмет айт ой айналайындар деп батасын береді де мысалға баяғы мынау кімнің Дәуіт пайғамбардың 30 баласы болған ғой сөйтіп анау өзінің тәкаппарлығынан алла тағала ақ қойды ғой 30-ында ана мешітке кірген кезде баста дейді ғой сол кезде ойбай мына жамағат күтейік дейді мына 30 адам саған жамағат болса баста дейді Баста жібергенде Алла тағаладан қақыр келеді, 30 баласын бір түндеп кетеді. Содан жылайды, жылайды, содан кейін ол Сүлейменді береді. Сүлеймен, патша Сүлейменді, ең ақылды, ең бай, бүкіл жын шайтанның бәрін игерген Сүлеймен. О, плащ нені стенан салдырған сол. Неде? Сонда Сүлейменді бұл не дейді? 10 жас, 10-ақ жас берем дейді. 10 жасқа дейін қызығын көріп ал дейді. 10 жастан кейін бұны да кетемін дейді. Сонда енді бұны құл қылып жұмсайды бұл. Үйіне келген адамның барып атын байлайды, суын қолына су құяды, үйтеді, бүйтеді, жаңағы аяқ киімін кигізіп сөйтіп жүреді. Сөйтіп омырға келген кезде бұл Алла тағалаға ренжиді. Тағы да мені
sınайын дедің ба? Мен уже миымды, бүкіл немді осы 10 жылға настрой етіп қойып едім. Әкетет деп мен соған сеніп, соған настрой болып қойып, мына тағы 1 жыл қостың. Илей мынаны қалдыр, алып кет дейді ғой. Сол кезде айтады, бұл баланың өмірі бұл жүз жасайды дейді. Үйткені дейді, сен бұны бұған дұрыс тәрбие бердің дейді. Әрбір үйіңе келген адамның қолына су құйып, атын байлап жүрген кезде, бір дуалауыздың батасы қабыл болып кетті дейді. Ей жырағым көп жаса деп бата берген кезде қабыл болып кетті. Көрдіңіз ба? Дұрыс айтты. Ол дұрыс айтасыз. Көп нәрсені біз өзіміз байқаймаймыз өмірде. Дұрыс. Сіз аға бір сөзіңізде Иманғали Тасмағамбетті былай деп едіңіз. Ол кісінің өзінің жалпы іскерлік мінезі өзіне кейде жау болып жатады деп. Бағарағы әкім болып тұрған кезде, облыс басқарып тұрған кезде қасында жүргеніңіз, таңғы сағат 4-тен таңғы сағат 7-ге дейін бірге аралағандарыңыз барлығын айтып едіңіз. Жиі Иманғали Тасмағамбетті мақтайсыз. Алдағы уақытта жалпы Иманғали Тасмағамбетті кандидатурасын президентке ұсынатын болса, келешекте 7 жылда кім бар, кім жоқ білмейміз ғой енді. Қолдайсыз ба аяғыңызды тік тұрып? Жоқ, енді мынау фантастика деген бар ғой. Фантастика әлемі. Мысалы үшін де енді имеген қазір Құда қаласа қанша 67 келді ме? Енді Байден де 70 56 ғой. 56 жыл. 56 жыл ғой имеген. Вот, сонда 67-ге келді. Сонда ар жағында қанша келеді? 74-ке келе ме? 74-ке келе деген. 74-ке келсе ар жағында имекеңде бір 7 жылға жасап алса, сонда 82-сінде бітіре ме екен? Кім біледі енді ол? Бірақ Байденнің жүріс анау кеше көрдің. Анау Польшаға келгенде бір жері сүрініп, қабынып, басымен құлап. Мысалы оның қасында 2-3 адам жүр. Ол не президент қылып жатыр? Ол кімге қандай ақыл айтып жүр, Құдай біледі енді. Ол өзі бодыры оянып, өзі барлық нәрсені аяғынан тіке тұрып шешпегеннен кейін оны айналасында біреулер соның пайдасын көріп кетеді деп ойлаймын мен мысалы үшін де. Ал енді Имекең ол ел басқаруға келіп жатса, ол елді басқаратын ақ жігіт қай жағынан болса да оның тілі де бар, ақылы да бар, оның жаңағы ұлтшыл жақсы мінездері де бар. Бірінші қолдайтындардың қатарында өзіңіз барсыз енді? Жоқ, ол мен қолдаймын любой уақытта. Ал енді қазіргі енді факт бойынша келетін болсақ, енді ол бір іске аспайтын дүние сияқты да. Мысалы үшін егер бір жылдан кейін выбор болайын деп жатыр, қалай істесем мен айтар едім, да, мен ертең барамын, бірге жүріп қолдаймын дедім. Енді қазір мынау Қасым Жомарт ағамыз мысалы 7 жылға отырды. Енді Құда қаласа ол кісіге Алла тағала енді деніне саулық беріп, осы халқына қызмет жасайтын бір сондай жақсы қасиет берсін. Ал енді 7 жылға дейін бәрібір ешкім президент бола алмайды ғой. Ешқандай заңға сыймайды ол. Енді ол бір көтеріліс болып, бір стихийный бірдеңе болмаса, ол кісі отырады ғой 7 жыл. Солай ма? Или басқа заң бар ма? Жоқ, басқа заң жоқ. Вот. Сондықтан да ол Имекеңнің ол жаққа енді кім біледі, ол Иманғалиды ақымақ жігіт емес қой, 80-ге жақындағанда президентке бара қоймайтын шығар деп ойлаймын мен. Жақсы. Саяси элиталарға жабық концерт берген кездеріңіз де болыпты өздеріңіздің. Сол кезде жалпы өзіңіз не байқадыңыз? Депутат, министрлер қалай күледі екен? Шеге қатып күледілер. Иә. Олар от күлкіні, олар таза күледі. Таза күледі ма? Таза күледі. От күлкіге келгенде олар молодец, соларына ырзамын мен. Рахаттан тұрып күледі. Баяғыда анау кімнің мамидің, Қайрат Мами жоғары соттың несі болып жүргенде мені шақырып, жаңағы соттың несі болды, бір үлкен мерекесі Астанада. Сонда жаңағы ішін ұстап күледі ғой, мен шешенді ойнаймын ғой. Келін өзі Аллаға барады, мен это Саид он не виноват деп анау. Как не виноват дейді, его же поймали там семь ножевых ранений деп жаңағы, да, он просто сидел, он 7 раз повторял отырды деп сондай сотқа жауап береді. Сол кабинеті барғанда да ішін ұстап күледі де, сол сияқты ол кісілерді бәрі ет пен неден сүйектен жаралғандар ғой. Олар жаңағыдай бір неге келгенде бір кісімсіп қалуы мүмкін, әйтпесе олар жаңағыдай бір дастарқандарда қарапайым. Нұрекеңнің үйіне барғанда мысалы үшін Нұрекең айтатын, әй ана қызметші қыздарды шығарып жібереді айтатын, мына жігіттер күніге келіп жатқан жоқ,
Мына жеңгелеринин колунан шай ичтик деп айтып жүрөт. Сен сара шайды өзүң куйдуп, сарабызга шайды кызып койдун. Ондой да касиет бар экен го. Мына жеңгелерине де сиз баары отуруп анау бит тыкырлатып алсаза, кая таба баларың беш формакты вилки менен жебет. Колдорун жумай келдиңдер ме деп сиз кол менен жегизет беш формакты. Сондай-сондай болган окуялар. Нисса. Өзіңіздің жеті балаңыз бар бүгінгі таңда, Құдайға мың да бір шүкір, 10 балаңыз болсын. Неге сіздің жолыңызды қайталамады? Мен енді бір балам Амстердамда оқып отыр, консерваторияда. Өзі пианист, музыкант, композитор іскенде оқып отыр. Неге Амстердам емін ағам? Енді ол біздің консерваторияны бітіргеннен кейін өзінің жағы несі бұл енді Нью-Йорк күне барам деп еді. Мына ковидтің кезі болды, үйтті-бүйтті де. Соң болмады. Сөйтіп мына Амстердамға өзінің документтерін, өзінің шығарған произведениелерін жіберіп, олар қабылдап, сөйтіп олардан официальный хат келді. Қызметке кірулеріне сіздің атыңыз жамылып кірген кездер болды ма? Жоқ, жамылып емес, мен өзім мен звондап, жігіттерді попрос етіп, айтпасам, "Қаз, біз заман білесің ғой. Сіздің абыройыңыз." Әрине, онсыз болмайды ғой. Өзім айтып, жігіттерге айтып, звондап, неғып көмектесіп, сөйтіп кірді, жазырадым іштеңе жоқ. Адамның бойында қандай үш бір жақсы қасиетін сіз бағалайсыз? Енді ерте тұратын адам жақсы. Өйткені ерте тұрған еркектің ырысы артық дейді ғой. Ерте тұрған әйелдің бір ісі артық дейді. Содан кейін адам, ер адам, бұл сондай мына орысшада решительный деген не дейді? Аяқ астын шешім қабылдау. Шешім қабылдайтын сондай қайтпайтын мінезді сондай жақсы көремін мен еркектің бойында. Ол анау ара біздің қазақтың сөзі бар ғой, мысалы үшін жақсы сөз жарым ырыс дейміз де. Соны қазіргі заманда енді қазір бәрі айландырып мынау тренингтер, бірдеңелер жасап ақша табудың көзін тауып бірдеңелерді ойлап тауып алды ғой. Соның ішінде сила слова деген жаңағы бір философияны неғылмаған, біз соны вселенный подсказывает, поддерживает деген, ол вселенный біздің Алламыз, біз Алла деп айтамыз. Егер біз сондай шешімді тез дұрыс қабылдай білетін, болмайды деген сөз айтпайтын пиғылымыз, неміз, ниетіміз түзу болса, Алла тағала өзі соған келтіріп тұрады да. Барған кезде автобустың водителі киоскке жүгіріп кіріп кетіп, су алып келемін деп 5 минутқа кешігіп қалады да, сен үлгересің. Әгер ой бара ма, барсам олар бар ма, жоқ па, жоқ барам, барам ғой деген обратный не болса, сен бара беремін дегенше автобус жүріп кетуі мүмкін. Ол сол күні әйелімен ұрысып шыққан, психология бол, давай, давай деп жүріп кетті. Сол сияқты Алла тағала өзі реттеп отырады да. Мысалы үшін жаңағы решительность дейді ғой. Түсіндім, түсіндім. Вот сондай-сондай енді еркектің қасиеттері енді. Бағалайсыз. Өзіңіздің бойыңызда қандай қасиеттеріңіз ұнамайды аға? Ұнамайды? Ұнамайтын көп қой қасиеттер, оның қайсы бірін айтасың? Үш қасиетіңізді айтыңызшы. Ол енді бұрынғы кездегі қасиеттерім ұнамайды деді маған. Ішіп қоятынбыз. Ішкен адам ол обязательный порядке көп сөйлейді. Боқтайды. Әбіш айтады, ой, қыры жойып өлем дейді. Сосын ертеңіне басың жазылған қарамай қаласың. Баратын жерге барамай қаласың. Сонымен уже бір нәрсемен уже өтірікші боласың. Уәдеңде тұрмайсың, анау мынау біреудің балағаттай сондай сондай мысалы болды да. Екінші қасиет қызғұмарлық болды ма сізде? Қызғұмарлық енді аса бір сондай бір құмар болып соның көтінен жүгіріп кеттім дей алмаймын. Бірақ енді бір жігітте жүрдік қой, Құдайға шүкір. Біз енді сері болдық қой. Ел аралап жүрдік. Елдерді біреулер келіп танысқысы келеді, көргісі келеді деген сияқты. Енді бірақ енді бір аса бір сондай бір шектен шықтым деп айта алмаймын. Үшінші қасиетіңіз ұнамайтын бойыңыздағы? Үшінші қасиет қандай еді? Жаңағы қызды айттық, сол жаңа ішкі деген мынау. Содан кейін сол жаңағы мынау уақытты дұрыс пайдаланамадым мен көп жерде. Уақытты да жаңағыдай бос гастрольдерге барсақ о бір екі күн жаңағы ішіп жатамыз. Сол жерде ғана құрмет көрсетеді. Енді білесің ғой, баяғыда мейірман барып айтатын еді,
Bunların özleri көңілімізді қалдырма деп зорлап уговор деп ішкізіп алады, сосын ертеңінде мына ұшып кетті ғой деп айтады деп сол сияқты. Сондай көп уақыттар бекер кетіп қалды. Босқа кетті. Босқа кетіп қалды. Арыстанбек Мұхамедиұлы министр отқан кезде нағыз қолдаған азаматтардың бір өзіңіз едіңіз. Белден төменін білмеймін, жалпы кіндіктен жоғары қарай ол біраз шаруа жасады деп. Қазіргі таңда істі болып жатыр. Өзіңіз қандай күйдесіз? Мен оны ешқандай күйім оған өзгермейді. Мен ол кезде мен Арыстанбектің өзі туралы емес, мен Арыстанбектің істеген бір-екі жақсы жұмыстар туралы айтқам. Өйткені действительно сол Арыстанбекке дейін шешілмей жүрген театрдың айналасында көптеген мәселелер болған. Мысалы үшін мынау репертуар мәселесі, сосын зарплата мәселесі. Содан кейін мынау баяғы анау оқу министрлігіне қарап тұрды ғой. Бұның ең бір жақсылығы соның бәрін анау ya өнер несінде ауыстырып кетті жаңа нелерін бәрін. Ана образование жүрді ғой, өйткені мен өзім мысалы үшін айта кетейін, бір қиналған жағдайларымыз болды. Мен жаңа курсты ашып балдарды оқытқан кезде оны министерство образования қойып тастағанда, специфика дейді, спец предметтер. Мысалы үшін вокал, жаңағы сценический режиссер, сахна тілі, мастерство актера дейді. Біз Ұлан екеуміз, менің ол Ұлан менің көмекші мұғалімім болды. Сонда маған аптасына 3 күнім бар, 4-4 сағаттан сонда бір аптада 12 сағат. Мен еще әр баламен жеке-жеке индивидуальный сабақ өткізуім керек. Еще ол балдардың бәрі әртіс болам деп маған еліктеп келген балдар. Ал ол жерде ананың арасын бәріне жаңағыдай гуманитарлық сабақтар тығып тастаған. Сосын мен ана ректорат болғанда айқайласам деп жатырмын, мен олар бір эколог болам, болмаса философ болам деп келген жоқ қой. Олар менімен жұмыс істегісі келеді. Индивидуал анау сахна тілімен жұмыс істеу керек, бимен жұмыс істеу, пластика бар. Деп мысал үшін сондай жағдайлар болды. Соны бұл соның кезінде бұл добился, соны неге министерство культураға жүйені ауыстырды. Қазіргі істі болып жатқанда не айтасыз мысалға? Оған мен ештеңе айта алмайды екенмін. Өйткені ол енді олар оның не істегені, ол кіммен жатты, кімді зорлады, кімнен ақша ұрлады, оған мен нем жоқ екен. Ерлан Бекқожин сізге кім болып келеді? Бажам еді ғой. Туған бажаңыз. Әлде. Ол кісі хабар арнасын басқарып тұрған кезде сіз қаламаймын деген бағдарламаны жарыққа шығардыңыз. Неге сәтсіз жоба болды? Мен оны сәтсіз жоба деп айта алмаймын. Ол өте сәтті жоба болды. Просто оны анау біздің сол кезде информацияны басқарып тұрған Балаева деген кісі слишком қазақи, там чапаны деп сөйтіп Балаева. Балаева. Жақтырмады демек. Жақтырмады. Сол кісінің есімін ал кетті. Сол кісінікінен сөйтті де бізді айтысты и біздікін шақырып алды да айтты, біз сіздерді күзге дейін қысқартайық деп жатырмыз. Біз 85 передача түсірдік. Сол екі нені қысқартайық деп отырмыз, өйткені 30 жылдыққа байланысты передачалар жасау керек жасайын деп жатыр екен, соған байланысты бізге хабар арнасынан уақыт керек деп жатыр, сондықтан да сіздерді временно қоя тұрамыз деді. Отчувать етті ғой соңғы айтқанда. Отчувать етіп жіберді ғой грамотно. А так алдында кім айтты маған, ана кім мана Балаева қайта қайта тиісіп жатыр, анау вот этот какой то Мамбетский передача, там вот это құдалық, там чапан бірдеңе деп айтты депті. А біз енді өрді оны істейік дегеніміз анау қалаулым деген болды ғой. Соған бұл әділдік бар ғой. Сол оны енді атын өзгерте салды ғой. Соған ана біздің жастарымыздың миын улап жатыр. Анау қыздар бір бірімен аузына келген оттап бірін бірін бетін тырнасып жатыр. Соған қарама қарсы бір не жасайық деп қаламаймын деп соны шығардыңыздар. Шығардық қой. Өз жерде жағын салт дәстүр жаңағы жастардың болашағы, біздің қазіргі жастардың қоғамдағы орны. Там вообще нормально болды. Өзі жақсы-жақсы кісілер келіп өз пікірлерін айтты. Жүргізуші Самат Толықбайыңыз қазір депутат болып отыр мәслихаттың. Қарасай ауданы. Ә, Самат депутат болып кетті ме? Өзі болып отыр. Вот сондай. А так ол передачаны мен жаман деп айта алмаймын. Аға құпия болмаса бір бағдарламасына қанша бөлінді? А? Бір бағдарламасына қанша бөлінді? Көп бөлінген жоқ, бір соңғы деді бір 3 миллиондай болды. 3 миллиондай. 3,5 миллион бөлген, есімде жоқ мен оны. Тамаша.
Нұрмұқасан тобын табыстырдыңыз өзіңіз. Азаматтардың басын қосып. Қазір енді аяқ алыстар қалай болады деп ойлайсыз? Жоқ, аяқ алыс өзі де ешқандай не өзгеріс болмайды. Себебі балдар уже жеге үйреніп қалды. Ол наоборот жақсы. Мен оны өткенде қолдадым, өйткені Нұрлан ашылыпты, уже кеудесін жазыпты. Молодец. Өйткені ол баяғыда постоянно ана Мұқасанның қасында жүріп, анау арба тартқанда екі ат болады да, біреуі құлжына тартады да, екіншісі как бы тартып жүрген сияқты жүре береді. Ол екі ат бірдей тартпайды никогда. Вот бұл Нұрлан сондай еді. Сол ажырас қалып бір анау күні келгенде байқадым, анау жазған бір екі өлеңін тыңдадым. Молодец, жақсы. Енді айттым, енді сендер мынаны қойып халық екеуіңді баяғыда бірге көрген. Сендердің азаннан кешке дейін бірге жүріп баяғыда Нұрмұқасан болмайсыңдар, болудың керегі де жоқ. Ал енді бір үлкен бір концерттерде бірге шығып бір екі өлең жасабаңдар. Халықтың бір анда-санда көкейіне, ой сол екеуі бірге екен ғой, жақсы деп жүргені керек қой. Дұрыс айтасыз. Сондай. Бауыржан аға, алтын уақытыңызды бөлгеніңізге сізге мың алғыс.